Salamastırma. Bugünkü tağırıpta biz sizin esimden şırayların ötetin bulamız. Ağılşın tilinde. Bu tağırıp bizge jat emes. Yani tanıs bolu kerek. Sebebi özimizin ana tilimizde, kazak tilinde de osı ereje bar. Sizin esimden 3 şırayı bar kazak tilinde. Jay şıray, salıstırmalı jene küşeytpeli şıray. Mısalı, jay şıray, mısalı aytatın bulsak, uzun degen sizin esimde alayık. Uzun. Bu jay şıray. Yine salıstırmalı, ata ayıp tırganday, iki nesini salıstıramız. Mısalı, Marat jene Aydar degen okuşunu salıstırayık. Mısalı, Marat'tın boyu uzun. Boy kişkinde okuş emes ol, uzun okuş. Bırak, onun sınıptası Aydar'dan boyu odan uzun ırak bol mümkün. Sonunda uzun degen sözge jurnal jalasaq, uzun ırak degen salıstırmalı şıraydın sinesimi şıxadı. Uzun ırak degen. Bırak küşeytpeli şırayga köşetin bolsaq, sınıpta bärinen uzun bir okuş bol mümkün. Айталық, ол айбол дейді мысалы. Айбол ең ұзын деп айтамыз. Сыныптағы ең бойы ұзын оқушы ол айбол. Айболдың бойы ең ұзын. Сонда бізде 3 шырай жиналды. Ұзын, ұзын, ұзынырақ, ең ұзын деген. Осыны ағылшын тілінде айтып үйренеміз. Бірінші аттығы орындамас бұрын, себебі бірінші аттығы 30-шы алдындағы бетті, беттегі аттығыға байланысты берілген. Ереже, екінші аттығыда ережені үйрену лайық. Short деген сөз берілген. Short. Short деген бұл қысқа деген сөз. Қысқа. Енді біз жаңағы қазақ тіліндегі сияқты салыстырмалы және күшейтпелі шырайға салуымыз керек. Қысқарақ және ең қысқа деп айтуымыз керек. Ол үшін ағылшын тілінде жұрнақ жалғаймыз. Салыстырмалы comparative adjective жасау үшін, салыстырмалы сынесім жасау үшін ER деген жұрнақ жалғаймыз. ER. R деген. R. Сонда short қысқа. Shorter қысқарақ болады. Қысқарақ деген shorter болады. Мысалы, енді қыздардың шашын салыстырайық. Мысалы, қыздағы. Әркімдік әртүрлі ғой. Сол кезде бір оқушы айтуы мүмкін. Сенің шашың менікінен қысқа екен деп айтуы мүмкін. Your hair is shorter than my hair. Немесе mine. Your hair is shorter than mine. Сол. Қысқарақ деген. Shorter болады. Ал ең қысқа деп айту үшін Z деген артикл болады алдында. Одан кейін short деген жай шырайдағы етістікке, сынесімге EST деген жұрнақ жалғаймыз. Shortest болады. Shortest. The shortest. Ең қысқа деген мағынада. Сонда short, shorter, the shortest болды. Бұл бізде бір буынды сынесімге байланысты еді. Ағылшын тілінде осы сынесімдер осы шырайға келген кезде бір буынды және көп буынды болып бөлінеді. Бұл жаңағы біз айтқан ереже ол тек бір буынды сынесімдерге байланысты. ER және EST деген жұрнақ жалғанады. Енді көп буынды сынесімдер қалай жасалады? Оларға олай ондай ереже жүрмейді. Мысалы алатын болсақ, beautiful деген сөз берілген бізде. Мысалда 5-ші сөз. Beautiful деген сөз көп буынды құрамында. Дауысты дыбыстар көп. Сондықтан көп буынды ол естіледі. Beautiful деген. Әдемі деген. Енді бізге әдемірек деп айту үшін алдына more деген сөз жалғаймыз. More. Сонда more beautiful деген әдемірек деген сөз шығады. Сөздің өзіне тиіспейміз. Сөздің өзіге қалады солай. Оның алдында тек more деген бөлек сөз болады. Сонда екі сөзден тұрады. Әдемірек деген сөз екі сөзден тұрады. More beautiful.
Бұл салыстырмалы шай. Енді күшейтпелі шай қалай жасалады? Алдына the most деген сөз қосамыз. The most. The most beautiful. Ең әдемі деген сөз шығады. The most beautiful, ең әдемі. Ең әдемі. Бұл жаңа айтқанымыздай көп пунктті есінесімге байланысты еді. Енді ережеге бағынбайтын сөздер бар. Ол 4-ші сөз мысалы. Good деген сөз берілген. Good жақсы. Жақсырақ деп айту үшін better деп айтамыз. Better. Ең жақсы деген the best болады. Барлығымыз білеміз, иә, көміз. The best деген. Немесе the best деп айтады. Осы жаттығуды толықтыруымыз керек екен. Екінші жаттығуды. Ауызша айтып жүрейік. Жазбаша өздеріңіз орындайсыздар. Short, жаңа айтқанымыздай. Shorter, the shortest. Қысқа, қысқалау, қысқарақ, ең қысқа деген. Curly, curlier, the curliest. Бұйра, бұйралау, ең бұйра деген мағынада. Бұл жерде соңғы y мен аяқталып тұрғасын салыстырмалы шайда айға өзгереді. ER жалғаған, ER деген жұрнақ жалғаған кезде y түсіп қалып, оның орнына ай жалғанады. Curly болады. The curliest деген де солай. The curliest. Бұл ереже көп жерде таралады, осындай көп нәрсеге жүреді. Яғни y мен аяқталатын сөздерді жұрнақ жалғаған кезде айға өзгеретіні, басқа датесін болсын, етістік болсын, осында ережелер жүреді. Dark, бұл бір буынды сінесім. Darker, the darkest. Қараңғы, немесе темный деген. Қараңғылау, ең қараңғы деген. Good, better, the best. Жақсы, ең жақсы, жақсырақ, ең жақсы. Beautiful, more beautiful, the most beautiful. Айтқанымды әдемі, әдемілік, ең әдемі. Young, younger, the youngest. Жас, жасырақ, ең жас деген. Кіші деген алады, жас. Old, oldest, older, the oldest. Үлкен жасы, немесе кәрі деп айтуға болады. Үлкендірек, ең үлкен. Intelligent, more intelligent, the most intelligent. Ақылды, ақылдырақ, ең ақылды деген. Pretty, prettier, the prettiest. Сүйкімді, әдемі, сүйкімдірек, және ең сүйкімді деген. Осы ережені пайдаланып, бірінші жаттығуды аяқтап сайық. Бірінші жаттығуды аяқтамас бұрын. Үшінші жаттығуды орындайық, үшінші жаттығуды. Себебі бізде не берген? Үшінші жаттығудың астында зен деген сөз қолдану керек. Үшінші жаттығуда. Салыстырмалы шайда. Зен деген сөзді қолданамыз. Ол салыстырмалы шайда қолданатын сөз. Орысша айтқанда чем деген. Чем. Қарағанда деген. Мысалы, бірінші жаттығуда. My hair is your hair. Менің шашым сенің шашыңа сенің шашың деп тұр, иә? Ортасында curly деп тұр, curly. Бұйра деген. Сонда бізде сөйлем болу керек. Менің шашым сенің шашыңа қарағанда бұйралау, бұйрарақ ма? Бұйралау деген сөз болу керек, короче. Бұйралау деген болу керек. Сонда my hair is curly, curlier than your hair. Than деген сөзді қосуымыз керек. Қарағанда деген. Түсінікті ғой, да? Екінші сөйлемде. My dad is older than my mom. Менің әкем анама қарағанда үлкенірек деген. Анамнан үлкенірек деп айтып болады. Then деген сөз сонда сол салыстырмалы шайдың сөзі. You are more intelligent than your brother. Сен
ағаңа қарағанда ақылдырақсың дейді. Талыстырып тұр. His story is funnier than my story. Менің сенің айтқан әңгімең менікінен оның айтқан әңгімесі менің әңгімемнен қызығырақ екен дейді. Are you taller than me? Сенің бойың ұзын ба менен? Your hair is straight. More straight than your hair. Немесе straighter деп айтуға болады. Бұл жерде екеуі де жүреді қазір. Your hair is straighter or more straight than your hair. Астында сол беріліп тұрген. Осының астында. Аттуда. Демек түсінікті болды, иә? Зен деген. Енді бірінші аттуда аяқтап тек осы ережелерді үйренгеннен кейін. Так. It's longer than your hair. Бұл сенің шашыңнан ұзын екен дейді. You are taller than me. Сен менен ұзынырақ екенсің дейді. Енді күшейтпей сұрайды. Your hair is the longest. Оның шашы ең ұзын дейді. He is the tallest in the family. Ол отбасындағы ең ұзын адам дейді. Келесі төртінші аттуға көшейік. Look at the picture. Write sentences with the comparative form of adjectives in the box. Жақшаның ішіндегі сын есімдердің пайдаланып салыстырмалы шырайды шаймен сөйлемдер жазындар дейді. Екі итті салыстырып тұр, иә? Patch and Libby деген екі итті салыстырып тұр. Бір сөйлемде Patch is bigger than Libby дейді. Patch Libby-ге қарағанда үлкенірек дейді. Small. Енді керісінше айтуымыз керек. Libby Patch-тен кішкентайырақ деп айтуымыз керек. Бұны былай істейміз. Мен ауша айтырын, айтырын. Libby is smaller than Patch. Қайсы әдемі дейді? Libby әдемі деп жақты септрон енді. Libby is straight. Бұл жерде үстіндегі түгін айтамыз, жүнін айтамыз. Оларда hey деп айтырын. Hey деп шашында айта береді, иттің жүнінде айта береді. Сонда Libby's hair is straight. Керісінше. Patch's hair is straighter than Libby's hair. Pretty деген әдемілік, сүйкімді деген. Libby is prettier than Patch Butter. Long. Бұл жерде құлағын айтып болады, құлағын. Patch's ear is longer than Libby's ear. Құлағы ұзын деп айтып болады. Келесі, noisy деген шулы деген. Сонда, Patch is noisier than Libby. Libby келесінше quiet деген, тыныш деген. Libby is quieter than Patch. Бесінші аттуда. Енді бұл complete the text with the superlative form of the adjectives in brackets.
күшейтпелі шыраймен сөйлемді толықтыруымыз керек. Мейді, hi, I'm Tom. Сәлем, мен Томмын. I've got two brothers and a sister. Менің екі ағам бар және бір апам бар дейді. My sister Hannah is the tallest boy. Tall деген сөзді күшейтпелі шырай айналдырмын бір қо. The tallest, but she isn't the oldest. That's my brother Max. Менің апам Hannah ең ұзын дейді, бойы ұзын. Бірақ ол ең үлкені емес. She isn't the oldest. Ең ұзын емес. That's my brother. Ол менің ағам Max. Яғни, ең жас үлкені ол ағам Max деген. He is 21 and he thinks he's the most intelligent. Оның жасы 21-де және оның ойынша ол ең ақылды дейді. My little brother Joe is the youngest and he's the shortest too. Менің інім Joel ең кішкентай жасы. Яғни ең бойы кішкентай да сол. Қысқасы да сол. Mom says that I am the noisiest because I love talking. Мамам айтады, мен ең шулымын дейді. Көп шулайтын. Себебі мен сөйлегенде жақсы көремін дейді. But I think I'm the funniest. Бірақ менің ойымша мен ең көңілді, яғни ең қызық, сондай веселый дейді. Енді алтыншы жаттығыда write sentence comparing the people in your family. Өзінің отбасындағы отбасы мүшелерін салыстырып сөйлемдер жаз дейді. Use the adjective and other adjective you can think of. Берілген астында берілген сөздерді жазуға болады, сын есімдерді. Немесе өзің ойдан құрастыруға болады дейді. Мысалы, young деген сөзге I'm younger than my cousin Alina. Мен жастауым дейді, кішірекпін дейді. Менің бөлем Алинаға қарағанда. My grandpa is the oldest person in our family. Менің атам отбасыдағы ең жасы үлкен, былайша айтқанда кәрі адам деген, жасы үлкен адам. Осы сөздерді пайдаланып, отбасымыз туралы және басқа сөздерді де қосуға болады. Тек бұл жерде жаңа бір буынды ма, немесе көп буынды ма, соған назар аудару керек. Жетінші жаттығыда осы жаттығыды осы жазғанымызды айтып беруіміз керек қасымыздағы сыныптасымызға деген мағынада. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.